Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Қалайсыңдар? Сіздермен бірге болған бұл мен, Елнар Казах. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл бізде Белгород сервері, яғни жаңа сервер, 41-ші. Бұл серверден мен кетпейтін болдым. Алдыңғы видеода көргендеріңіздей, кетем деп айтқан болатынмын, бірақ кетпейтін болдым, ойымнан айныдым. Иә, сөйтіп шештім. Және де бағана мен Блудиға жазған болатынмын смс-пен. Осы ойында айтқанмын, бірге видео түсірейікші деген. Ол Блуди айтқан болатын, мен занятпын, ренжімеші деді. Ну, ренжімейміз, алдағы уақытта түсіретін боламыз Блудимен видеоны. Блуди, осы видеоны көріп жатсаң, бірге видео түсірейік және де осы серверде бірге дамитын боламыз барлығымыз. Иә, Блуди, осы видеоны көріп отырсаң, салам. Вот осы серверде және СПВ да дамитын боламыз ары қарай.